Баспасөз картасы заңнан алынып тасталды. Сонымен көптешінің көкейінде жүрген масс-медиа туралы заңда тағы қандай өзгеріс бар? Мәжілістің жалпы отырысынан Самал Қабышева толығырақ. Бұған дейін журналистің 20 жыл бұрын шыққан материалына шағым түсіріп сотқа беруге болатын. Енді масс-медиа туралы жаңа заңға сәйкес қалаған адам қалаған уақытында авторды сотқа бере алмайды. Қазіргі заңдағыдай ақпарат құралдарының үстінен шағымдануға шексіз уақыт берілмейді. Қазіргі заң жобада тек қана бір жылмен шектелген. Егер де бір жылдың ішінде тиісті заңды немесе жеке тұлға сотқа бермесе, яумасы, наразылық тудырмаса, онда бір жылдан кейін бұл құқықтан айырылады. Бұдан бөлек масс-медиа туралы жаңа заңға сәйкес телеарналар мен радиоларда отандық өнім көлемі артады. 2025 жылдан бастап мемлекеттік тілдегі отандық өнімнің жалпы көлемі 55-2027 жылдан бастап 60% болуы тиіс. Ал баспасөз картасы туралы талап заңнан мүлдем алынып тасталды. Бұл норманы демократиялық принциптерге қайшы журналистерді алалау жан жақты ақпарат таратуға кедергі келтіретін норма деп бағалады. Сондықтан бұл норма бойынша нақты шешім қабылданды, пресс-карта туралы норма жойылды. Сонымен қатар әкімдікке мемлекеттік телеарналар мен радиолардың өнімін қоғамдық көлікте таралуын қамтамасыз ету және бақылау құзыреті жүктеледі. Мәжіліс депутаттары масс-медиаға қатысты заңды екінші оқылымда мақұлдап, сенаттың қарауына жіберді. Самал Қабышева, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.